Жамбылдықтар Ақыртас қалашығын күл қоқыстан тазартты. Мәдени кешеннің айналасын жинауға Аманат партиясының өкілдері мен табиғат жанашырлары бірлесіп шықты. ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне еген тарихи орынға туристер көп келеді. Жалпы сәуірде басталған Таза Қазақстан акциясына 800 мыңнан аса жамбылдық қатысып, өз үлесін қосты. Олар саябақтар мен аулаларды ескерткіштердің айналасын қоқыстан арылтты. Демалыс күндері демалушылар өте көп. Тек қана аса жамбылдан тұрғындар емес, Тараз қаласында азаматтар келіп демалады. Солар кетер кезінде жаңағы отырған жерлерін жинамай шашып кетеді. Өйткені біз ол жерде осы уақытқа шейін 4 мәрте тазалау жұмыстарын жүргіздік. 4 мәрте тазалағанда да кәдімгі әжептәуір 3-4 тоннаны көлемінде кәдімгі мусор қалдықтар шықты.